көрермен енді осы... Жалпы қазір нарыққа бізге қанша көмір қажет, өйткені жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, 8 миллион тонна қажет екен. Ал біз бұйыл қанша өндірдік, соны сұрап білу үшін студияға қонағымыз келген екен. Сұхбаттасып... Ендеше ортаға шақырайық, студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Қайырлы таң, түрлетіңіз. Студиямызға қош келдіңіз. Енді қарғыда қыста таяп қалады біздегі жеке үйлерге, одан әріде көптеген қазандықтарға көмір қажет екені белгілі. Соған орай коммуналдық кәсіпорындардың көмірге сұранысы қанша, елге қанша көмір қажет, оны біз қазір студияға келген қонақтан сұрап білетін боламыз. Көмір өнеркәсібі басқармасының басшысы Жанат Егесінов бізде қонақта. Уақыт тауып келгеніңізге алғыс білдіреміз, Жанат мырза. Рахмет. Сонымен биылғы жылы 7 айда 58,1 миллион тонна көмір өндірілді. Бұл былтырғы жылмендің сәйкес кезеңімен салыстырғанда 7,16%-ға кем екен. Бұны өнеркәсіп және құрылыс министрлігі растап отыр, осындай ақпарат берген екен. Сонда нарықта көмір тапшылығы бола ма? Саламатсыздар ма? Тағы да бірінші айта кететініміз, осы биылғы жылу беру маусымына біз алдын ала дайындықты наурыз айынан бастап кеткенбіз. Ол себепті былтырғы жылда сонда ерте бастаймыз, себебі ол үшін бізде алгоритм құрылған. Сол алгоритмге байланысты жоспар жасалынады, іс-шаралар қалыптасады. Сол жоспарлар бойынша әрбір аумақ, облыс орталықтары және Қазақстан темір жолы, басқа да жағы көмір операторлары, солар қалай жұмыс істеу керек, соның бәрі көрсетілген. Ал енді жаңа сіздің айтқан ақпаратқа сәйкес, жеті айда бізде сондай көрсеткіш бар, ал енді 8 айдың біз көрсеткішін қазір шығарып алдық. 8 айдың көрсеткішіне байланысты көмір өндірушілердің бүгін көрсеткіші 70 миллион 800 мың тоннаға жуық көмір өндірді. Ол былтырғы кезеңмен салыстырғанда 2,6%-ға төмен. Себебі көмірдің негізгі қоры бізде энергетикалық құрылымдарға жеткізіледі, және жылу беру станцияларына жеткізіледі. Негізгі тұтынушылар сол болып есептелінеді. Онан кейінгі тұтынушылар біздің жағы коммуналдық қажеттілікке, тұрмыстық қажеттілікке жеткізілетін көмір, халыққа жеткізілетін көмір, сонымен қатар жағы өндіріс орындары көмірді алады. Ал енді қалған көмірді оны экспортқа, сыртқа шығарады. Негізі жыл сайынғы біздің анализ көрсетеді, егер коммуналдық тұрмыстық қажеттілікке орташа есеппен 10% 10%-дай жеткізілетін болса, энергетикалық жылу беретін құрылымдарға оларға 64-65% жеткізіледі. Барлық қазылып алған көмірдің мөлшерінен. Ал экспортқа шығарылатын көмірдің мөлшері 26-28% болып, жыл сайын солай тұрақты дәрежеде келіп отыр. Ал енді неге кем дегенге айтатын болсақ, бұл жерде сұраныс азайып жатыр. Себебі көп жерлерде, жаңағы тұрғын үйлерде, басқа ауылдық жерлерде газбен қамтамасыз етіліп жатыр. Сол себепті, мысалы, айталық былтыр 9,2 тонна қажеттілік болса, былтырғы жылы, өткен жылы жылыту беру маусымында. Биылғы жылыту беру маусымында 8 миллион 200 мың, яғни 1 миллионға төмендеді. Яғни оның сұранысы азайды. Оның сыртында біз 2022-2023 жылдары кейбір, былайша айтқанда, профиль сәйкес келмейтін бизнес өкілдері көмірді, халыққа арналған көмірді экспортқа шығарды. Содан көп көмірдің мөлшері сыртқа шығып кетті экспортқа. Оған біз шектеу қойдық. Сол себепті біз біріншіден бұйрық жарияладық, автокөлікпенен көмірді Қазақстан шекарасына шығармау туралы. Содан кейін үкіметтің қаулысы шықты. Сол қаулыға байланысты біз тек қана жаңағы көмір өндіруші өндіріс орындарына арнайы айрықша лицензия береміз. Сол лицензияға байланысты олар экспортқа шығарады. Яғни былтырға қарағанда экспорттың мөлшері сол себепті азайды, және сыртқа кететін көмір азайғандықтан жалпы сұраныс азайып, сол себепті қазір көрсеткіш осындай. Дегенмен біз осы тарапта көмір өндіруші компанияларменен жиналыстар өткізгенбіз, жұмыс жиналыстары, онда біз оларға нақты тапсырма берілді, басшылықпенен, министрлікпенен. Яғни былтыр бізде 112 миллион 700 мың тонна көмір өндірсе, сол деңгейде де биыл сонда көмірді өндіру деген мақсат қойылып отыр.
Яғни біз оны неге көбейтеміз? Себебі біз бірінші ішкі нарықты қамтамасыз етеміз толығыменен. Сонан кейін қалған көмірді сыртқа шығару жұмыстарын атқарып жатырмыз. Яғни оларға басқа на оңтүстік өзіміздің орталық Азиядағы мемлекеттер Қырғызстан болсын, Өзбекстан болсын, сол жақтан басқа жаңағы да тұтынушыларды табу, не болмаса жаңағы Европа елдерінде тағы да несі тұтынатын жаңағы тұтынушылар көбейіп жатыр, соларды табу, сондай мақсаттар қойылды және сол қазір ақырындап іске асырылып жатыр. Енді сіз жаңа айттыңыз ғой, ең алдымен біз ішкі нарықты қамтамасыз етеміз деп. Елімізде тек қана үш облыс батыс аймақтары ғана көмірді тұтынбайды екен. Жалпы сіздерде бір қандай да бір статистика бар ма? Еліміздің қай аймағы көмірді көп тұтынады? Бар, ондай статистика бізде бар. Жаңа айтып кеткенде алгоритм бойынша біз жоспар жасадық. Сол жоспардың құрамында тағы да көмірге деген қажеттілік жоспары жасалынады әрбір аумақ. Сол статистикаға жүгінсек, бізде ең көп көмірді тұтынатын ол Ақмола облысы, онан кейін Қарағанды облысы, онан кейін Түркістан облысы, Шығыс Қазақстан, Абай сөйтіп кете береді. Яғни солтүстік Қазақстан тағы да. Себебі байқасаңыздар, негізгі көмір тұтынатын аймақтар олар біздің орталық Қазақстан, Шығыс Қазақстан және солтүстік Қазақстан да орналасқан жа елді мекендер. Ол табиғат өзіміз табиғи ресурсымызға байланысты түсінікті жағдай. Жанат мырза, енді жаңа айтып отырмыз, ақпаратымызда тілге тиек етіп кеттік. Жалпы 8 миллион қазір жеткіліксіз, иә, ол қазір қордағы біздегі бар көмірдің мөлшері. Ал алдағы уақытта әлде көмірдің мөлшері көбейеді деп айтып отырсыз. Дей тұрғанмен біз көмірден таршылық көрмейміз алдағы қыс айында. Дұрыс қой? Дұрыс. Бізге жалпы биылғы қажеттіліктің мөлшері 8 миллион 200 мың тонна. Сонымен қатар кейбір аймақтар сол өздеріне тиесілі көмірді қайта-қайта есептеп жатыр. Мысалы, жақын арада Қызылорда облысының әкімшілігі бізге ақпаратын жолдады. Ол жерде тағы да 2-3 аудан тағы да газға қосылған және облыс орталығында газға қосылған дейді. Сол есептеулер бойынша олардың негізгі қажеттілігі 30 мыңға төмендеді. Дегенмен сол біз қазір 8 миллион 200 тоннан ұстап отырмыз. Оның сыртында бізге қазір осы бүгінге дейін жеткізілгені 2 миллион 135 мың тонна. Яғни егер пайызға шақсақ 26% орындалып отыр. Осы қарқынмен ары қарай жұмыс істесек, біз толық қамтамасыз етеміз деп өзіміз жоспарлап отырмыз. Әрине проблемалар бар. Ол деген сөз біз жағына Қазақстан темір жолын бірге күнделікті жиналыс өткізіп отырмыз. Негізі республикалық штаб бізде құрылған. Сол штабтың жұмысы осы 42 айынан бастап күнделікті таңертең министрліктің алаңында өтеді. Ол кезде жағы жергілікті атқару органдарындағы жауапты қызметкерлері, Қазақстан темір жол компаниясының қызметкерлері, сонымен қатар жаңағы көмір өндіруші негізгі 4 беретін үлкен көмір өндіруші компанияның жауапты қызметкерлері бәрі қатысады. Біз солармен күнде-күнде жаңағы ақпарат алмасып, қай жерде қандай проблемалық сұрақтар бар. Мысалы, вагондар шықса, составтар бір станцияда тұрып қалды. Ол неге тез жетпей жатыр? Оның жаңағы нөмірін вагонның, ол қашан жету керек, соны нақтылап Қазақстан темір жолының өкіліне тапсырамыз. Ол басқалармен хабарласып, жергілікті жаңағы өздерінің орындаушыларменен хабарласып, сол вагондарды састап тез жеткізуге әрекет жасайды. Яғни осына жылыту беру маусымда негізгі мақсат көмір орнынан қазып алынған көмір вагондарға тиеліп, одан ары қарай тез жеткізіліп, тиесілі жаңа тұтынушыға беріліп, содан босаған вагонды қайтадан орнына жіберіп, сол процесті тездету. Осы үдеріс тоқтамау керек. Біз негізгі көңіліміз соған қазір. Мақсатымыз сонда. Енді сіз жаңа айтыңыз, ішкі нарықты қамтамасыз етеміз деп, сонда өнеркәсіптер мен жеке секторге қанша керек екенін қалай бағалайсыздар? Сонда жеке көмір керек па? Бұлар қалай бөлінеді? Өндіріс орындары олар жеке келісім шарт жасайды. Әрбір көмір өндіретін разрездермен онда өздері көрсетеді, өздерінің қаншалықта көмір қажет екен. Себебі неге жеке-жеке жасайды? Себебі бізде көмірдің негізгі сапасы әртүрлі болады. Маркалары да әртүрлі.
Егер өндіріс орындары, мысалына, Қарағанды көмір бассейнде, Сат көмір бар, Кузнецкий разрез бар, Шерубай бар, солармен жасыса, мысалы, ал мысалы, Богатырменен тек энергетикалық жылу беретін комплекстер жасайды. Яғни Богатырдың көмірінің құрамы, оның сапалық қасиеті тек сонда орналасқан қазандықтарға арналған. Ал енді халыққа беретін көмірді алсақ, ол жерде Шұбаркөл көмірдің көмірі өте тиімді де, өте жылыту, жылыту несі қасиеттілігі жоғары. Сол себепті Шұбаркөл көмір, мысалы, биыл 4 миллионнан аса көмір бермекші. Оның сыртында тағы айта кетейін дегенім, біз жалғыз темір жолмен емес, және автомобиль көліктерменнен де көмір тасымалдауға үш жерден жаңағындай сондай арнаулы пункттарды ашып қойғанбыз. Ол Қаражырада орналасқан, күнделікті 35-40 машина келеді, соны тиейді, ары қарай елді мекендерге көмір жеткізеді. Ондай пункттар Майкөбеде де бар, Павлодар облысында орналасқан. Ондай тиейтін орын Шұбаркөл көмір кенінде де бар. Енді осы биылғы маусымға баға белгіленді ма? Баға белгіленді. Белгіленгенде бағаны біз көмір өндіретін разрездермен келісім шарт жасаймыз. Ол кезде мысалы биылғы жылғы бағаны қарасақ 7100 тоннадан бастап, 7100 теңгеден бастап 9000 теңгенің аралығында. Ең төменгі баға Майкөбе кен орнымен біз келісім жасап, меморандумға жасап, былтырғы бағаны қалыптастырып, соны қалдыруға көздедік. Олар оған келісім берді. Ал Шұбаркөл көмір былтырғы бағасы 7100 болатын болса, биыл жылы 8000-ға дейін көтерді. Себебі оған ана жаңағы басқа құрал жабдықтардың қымбаттауы бар, жағы ГСМ-нің қымбаттауы бар, басқа да жабдықтардың қымбаттауы бар, соның әсерінен дейміз. Шұбаркөл премиумның бағасы сол 9000 теңге қалпында қалды, ал Қаражырада 8100 болып қалды. Қаражыр кен орнында. Енді бұл жерде бағаға келсек, ол көмір орнынан шығатын баға, мен айтып отырғаным. Ары қарай ол жаңағы өзінің маркасына байланысты, тасымалдау ара қашықтығына байланысты, транспорттың түріне байланысты, ол көмірдің бағасы өзі бекітілген тарифтерге байланысты қымбаттайды. Қазіргі уақытта сонда бізде көмірдің бағасы 8000-нан 26000 теңгеге дейін ұсталынып отыр. Дегенмен біз жаңағы жергілікті атқару орындарына әрдайым айтып отырамыз, бағаны тұрақты қадағалап отырыңыздар, баға нарықтан жоғары болмасын деп, себебі оны алатын біздің өзіміздің азаматтар өзіміздің. Сол себепті, былайша айтқанда, көмірдің бағасын жоғарылатпауға бізде өзіміздің нұсқауларымызды беріп отырамыз. Түсінікті. Жанат Мырза, көп-көп рахмет. Студиямызға келіп, алдағы жылыту маусымына көмірдің қаншалықты қажет екенін, қаншалықты қорда бар екенін айтып айындап бергеніңізге құрметті көрермен тағы мәрте таныстырып өтейін. Студияда қонақта болған көмір өнеркәсібі басқармасының басшысы Жанат Егезенов болды.